Абай полиция бөлімінің қызметкерлері алаяқтық фактін әшкереледі. Кезекші бөлімге Шымкенттің бірнеше тұрғыны хабарласқан. Бұл әйелдердің айтуынша, қаладағы автовокзалдағы қоғамдық көлікте бірге отырған бір келіншек сөмкелерін алдау арқылы алып кетіп отырыпты. Бекжан және де Самал базарларында жас шамасы 25-30 жас аралығында азиат нәсілді азаматша алаяқтық жолмен жаңағы арызданушылардың бірнеше рет өздерінің қолдарында болған сумкаларының және сумкасының ішінде болған бағалы заттарын алаяқты жолмен сенімдеріне кіріп алып кетіп отырған. Жәбірленушілердің бірі мына келіншек. Ол Алматыға баратын автобуста қасында отырған қыздың өзімен әңгімелесіп бірге отырғанын айтады. Сенімне кірген соң ол келіншек дәретханаға кіруді ұсыныпты. Мен ол қыз вообще туалетке барайық деді, жарайды дедім. Кейін маған сумкасын беріп өз туалетке кіріп кетті. Кейін мен де кіріп ала салайын дедім де оған сумкамды бердім. Қайтып шықсам жоқ. Сонымен сразу 102-ге хабарласып полиция қызметкерлерін шақырып арыздандым. Енді сіздер тауып отырсыздар. Рахмет айтамын полиция қызметтеріне, сіздерге алғысым шексіз. Көп ұзамай алаяқ келіншек те ұсталды. Ол 27 жастағы Шымкенттің тұрғыны болып шыққан. Өзі жұмыссыз, бір баласы бар. Үйін тінтіген кезде тәртіп сақшылары құрбандардың бірнеше сөмкелерін тауып алды. Бірінші мен автовокзалға келем, содан кейін бір қыз отырса соның қасына барам. Сен қай жаққа жүріп бара жатырсың деп айтқанда, ол Алматыға дейді, болмаса Астана. Мен де сол жаққа барам деп айттым. Сонымен екеуміз бірге отырады екенбіз ғой деп ол маған сенеді. Сосын кейін біз туалетке барамыз. Туалетке барғанда автобустың уақыты жақындаған кезде туалетке барып келейікші деді. Сөйтіп маған сумкасын ұсынып тұрып алып тұрған өлінеді. Сосын мен аламын, сөйтіп мен кетіп қаламын. Қазір тергеушілер бұл күдіктінің 7 алаяқтық әрекетке қатысы бар екен анықтап отыр. Тергеу амалдары жалғасуда. Шымкентте тағы да базар өртенді. Бұл жолда Алаш базарынан өрт шыққан. Келеңсіз жағдай жайындағы суыт хабар түнгі сағат 2-ден 20 минут өткенде түседі. Арада 10 минут өткенде оқиға орнына алғашқы өрт сөндірушілер келіп жеткен. Өрт сөндірушілер алғаш келіп жеткен кезде анықталғаны, Алаш базарының 6 бутигінде өрт орын алған. Өрт аумағы 275 шаршы метрді құраған. Өрт 02 сағат 27 минутта толық қайтарылып, 03 сағат 36 минутта толық сөндірілген. Бұл өртті сөндіруге 15 арнайы техника мен 65 өрт сөндіруші жұмылдырылды. Оларға ЛТД тұрмыс мекемесінің бір су тасығыш көлігі көмектескен. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Қазіргі кезде өрттің неден шыққаны анықталып жатыр. Ал Арыс қаласынан шыққан өрт қайғылы аяқталды. Таңғы сағат 9-дан 25 минут өткенде Жәнібек көшесіндегі үйден өрт шығады. Оқиға орнына дабыл бойынша 2 арнайы техника мен 10 өрт сөндіруші шұғылаттанған. Мұнда үйдің 2 бөлмесі өртеніп жатыр. Қалған бөлмелеріне көк түтінге толған екен. Өрт сөндірушілер ас бөлмесінен газ баллонды сыртқа алып шығып үлгереді. Тағы 17 минут өткенде жанып жатқан бөлмелердің бірінен адамның күйіп кеткен денесі табылған. Өкінішке орай 30 жастағы үйдің тұрғыны мерт болған екен. Қазір өрттің неден шыққанын арнайы зертхана мамандары тексеріп жатыр. Түнгі сағат 10-дар шамасында Жібек жолы және Аймауытов көшелерінің қиылысында жол апаты орын алды. Мұнда Nissan, Mitsubishi және Toyota көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, Nissan басты саналатын Жібек жолы көшесімен келе жатады. Осы көшемен қиылысатын Аймауытов көшесінен шыққан Mitsubishi жүргізушісі жол белгілеріне сәйкес Nissan көлігін өткізіп жіберуі тиіс болатын. Дегенмен ол да қиылыстан өтіп кетпек болыпты. Соның салдарынан Nissan келіп Mitsubishi-дің оң жағынан ұрады. Соққыдан Mitsubishi жолдың шетінде тұрған Toyota-ны келіп ұрған. Жол апатының кесірінен Toyota-да отырған жүргізуші жеңіл жарақат алып, оған оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері алғашқы көмек көрсетті. Жол апаты болған жерге полиция қызметкерлері де келген. Қазір тәртіп сақшылары қай жүргізушінің кінәлі екенін толық анықтап жатыр.